Кеше ақшы босын эфирде Қарашай Шеркеш өкіметтелі радиокомпаниядың Ноғай бөлігі береміз соңғы хабарлар. Республикадың басшысы Рашид Темрезов ем Луганск республикасының Старобельск районының басшысы біргелес әрекетлеу ақында келісімлікке қол бастылар. Қантар айының 23-нен алып, Қарашай Шеркеш республикадың түрлі оқу отанларында елді қоршалау деп аталынған патриотлық айлығы басланды. Бізім қонақ деген рубрикада Қанғыл ауылының спортсменлері. Қарашай Шеркеш республикасының басшысы Рашид Темрезов ем Луганск республикасының Старобельск районының басшысы біргелес әрекетлеу ақында келісулікке қол бастылар. Рашид Темрезовтың Луганск халқ республикасының басшысының борышларын заманлыша толтырушы Леонид Пасечник іс елғысы озды. Олар республикадың социал-экономикалық тармақта қатнасу бойынша сорауларды тергеділер. Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің босатылған ерлерге Россия Федерациясының яңы субъектілеріне ярдам етуі бойынша бұйрығыман келісті Рашид Темрезов біргелес әрекетлеу бойынша Старобельск районының басшысының борышларын толтырушы Александр Гончаровпен бірге қағытқа қол бастылар. Леонид Пасечник Рашид Темрезовқа етле таған құлықлар, ариақлы айқасулар үшін мүсіреуін білдірді. Табылған келісуліклер адамдардың яшауларының сапатлығын өстірмеге амал берейік ақынды айтты. Гуманитарлық ярдамды әскершілерге еверу бір елдан бері кереклі, сауаплы іс болып қалады. Ол істе барыды мектеп, орта, басқа білімлендіру отанлары қатнасадылар. Оның ақында Еркен Шахар аграр-технологиялық колледждің оқытушысы Алимат Ахметовна Кубанова хабарлайды. Қарашай Шеркеш республикасының басшысының Рашид Бориспевич Темрезовтың тапшыруымен бізім колледжде волонтер отряды түзілген. Өз ярдамымызды қавға кеткен әскершілерге, ем олардың әйелдеріне қаратқамыз. Ондай іске ар бір оқушымыз, құлықшымыз қатнасты. Әскершілердің әйелдеріне бары тамақ азық керек затларда кеттік. Үйлерінде газ жоқ себептен отынында кеттік. Қавға кеткен әскершілердің бізді оқитан балалары тегін үш қайтан біздің столовыйда ас ішеділер. Яңғы елдің алдында түрлі ет консервалар, шай, кофе, еміс, конфетлер әскершілерге ивердік. Оқушылар хатлар яздылар. Сонда керек затларын біз бірнеше кере ивердік. Бұ істе білімлендіру министрін Кравченко Инна Владимировнаның тапшыруымын Қарашай Шеркеш республикасын ар бір колледжіде қатнасады. Бұ құлық бейілді ұзғарылайық. Озған имада Пятигорск қаласында Қарашай Шеркеш республикасының басшысы Рашид Темрезов, Россия Федерациясының президентінің Киру-Кавказ федералық округында вакіл елшісі Юрий Чайкаман расты. Олар республикадың социал-экономикалық әм ямағатшылық политикалық өрленуіне қаратылған сорауларды көтерділер. Сондай болып, 2030 елға дейін қарарланған федералық проектлердің таралтуы да тешкерілді. Рашид Темрезов регионның тау курортларының бірінші тамамларымен таныстырды. Республикамыздың правительства үйінде юртымызды газвен әзетшізілеу сорауларын көтерділер. Бұ программа әлі 2020 елда қол басылған. Оға көре республикадың 4 газ пайлаушы байланыслары яңыртылын аяқлар. 7 ауылар ара яңы газ йоллары салын аяқлар. Қантар айының 23-нен алып, Қарашай Шеркеш республикадың түрлі оқу отанларында елді қоршалау деп аталынған патриотлық айлығы басланды. Амалламалар Союзының ұлаталық қауғада еңудің 78-ші елына бағысланған толқа бар алдағы беруде. Патриотлық айлықтың қалавында елді қоршалау Россиядың даңқы юреклерді елтаяқ деп аталынған әскер патриотлық амалламалар озадылыр. Оның барысында икон ес оқушыларды яс яуқады патриотлық кепте тербиялауға етілінеді. Сондай әлде Черкес қаладың яратушылық сарайдың бию ер әскер күплердің тербиаланушылары ұлы қосымларын етеділер. Девчина гордая, шутила, видно, сын, когда вернешься с орденом, тогда...
Әлігі заманда қайсы халқта шынты патриотты тербиялау манелі ісекен яқшы аңлайды. Оларды елдің пайдасына белсінді әрекетлеуге тарту, халқтың саният асабалығын, адет елді сақлап үйрету, ептей болып үзілместен, арқа-арқадан көшпеті есілі. Солды да бұысты біріншілі яс несілді патриотлық аңында тербиялау ман, аталықтың тарихын білдірумен бажарланады деділер, иылыста сөйлегенлер. Бұ амалламалар әскер кеспілердің сыйын өстіреді, яс несілді ямағатшылық әрекетке тартады. Дүниялық өлшемде мүллеттің аң байлығын, оның орнын ашықлайды. Патриотлық айлықтың тамамында ең игі білімлендіру отанлар, білімлендіру ем үлімі министерствадың грамоталарына тиісілі екілер. Ортақшылық еткен балалар лагерлерге путевкалармен әжетсінде екілер. Что она для тебя, страна Россия? И спустя много лет отвечаю, я знаю, для меня ты все. Рабет Кукова, Ахмат Халкечев, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Тарих ілмілерінің кандидаты, белгілі россиялық алымы Ахмет Ярлыкапов бізім студиямыздың ейі қонағы. Қобан нұғайларда қайдай тергеулер әтпеге мұрады бар екен ақында ол бізге хабарлайды. 2016 жылда біз Мәскеуде коллегаларымнан қосылып, сынтаслар деп кітапты шығардық. Сөлімен ойлаймын, ендігі Қобан нұғайлардың сынтасларында қарамаға керек деп, тергемеге керек деп, соқылықты да үйрітсек екіміз деп. Міне түнеуін ескі өліклерге барып келдім, қарадым, бек сейірлі, бек көп информация бар, соқылықты ендігі баслама деп ойлаймын. Қайтып басламаға керек болады екен деп ойламаға керек деп ойлаймын. Сол сөйтіп, сол алдыңғы коллегаларымды ендігі тартып, соқылықты белгі үйір басласақты ярайды деп ойлаймын. Онан соң, сөйлігі замандағы исламның ақында да құлықты үйірте беремін мен. Неге десе, көп түрленісілер болады. Сөйліміне қара нұғайда, сіз білесіз, суфизм бек кең яйланады. 1990 жылда, елларда йоқ еді суфизм нұғайларда. Сөйлі бек кең яйланады. Көбісінші неден Дағыстаннан келеді. Сол затларда, сол түрленісілерде бек сейірлі, бек көп материал еналады. Анан соң, этнограф болсам да, біраз негеді кетемін филологияға да. Негеді қазақ ерларды орыс тілге, ноғай қазақ ерларды орыс тілге көшіріп, комментарийлер беріп, ілмілік кепте шығарсам екемін деп ойлаймын. Сөйлі қара кепте көшіргемін, ама оны біраз кепке келтіріп,
комментарийлер язып, сөйтіп, шығарма әзірлемей деп ойлаймын. Көп құлық етілмей керек, оға да заманды табу керек. Неге десе, сіз өзіңіз білесіз, мен ГИМО-да құлық етемін, анда да олар беретін құлықтар да көп. Қазақырлар үшін айтса, менде бос заманға қалады. Сөйле болса, рекламадың заманы ерек кетпеңіз. Не пропустите, в Минеральных водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений, продукции для животноводов. 350 участников обновленного агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе Минводы Экспо. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Сателла Мебель. Широкий ассортимент от мягкой до корпусной мебели. Доставка по Карачаево-Черкесии и Ставропольскому краю бесплатно. Станица Отрадная, улица Широкая, 2Б, второй этаж. Телефон 8-952-836-4703. А вы знаете, что можете зарегистрировать свой бизнес всего за один день? Так быстро вы можете стать индивидуальным предпринимателем или создать общество с ограниченной ответственностью с одним владельцем и типовым уставом. Для этого войдите в сервис сайта ФНС России «Государственная онлайн-регистрация бизнеса». Выберите вкладку «Индивидуальные предприниматели» или «Юридические лица» в зависимости от того, что вы планируете регистрировать. На странице государственной регистрации представлена подробная пошаговая информация и примеры. Нажмите кнопку «Зарегистрировать». Для подготовки документов введите необходимую информацию, и сервис самостоятельно сформирует заявление в нужном формате. При регистрации ООО выберите подходящий типовой устав и на завершающем этапе нажмите кнопку для формирования решения о создании компании. Дополнительные документы при регистрации ООО прикладывать не нужно. При регистрации ИП к заявлению необходимо приложить сканированную копию паспорта. На завершающем этапе подготовленные документы потребуется подписать квалифицированной электронной подписью. Если у вас ее нет, то вы сможете получить ее в любом аккредитованном удостоверяющем центре. Их полный список вы найдете на сайте Минцифры России. Результаты рассмотрения направленных документов вы получите на электронную почту. Эта информация также будет доступна на странице сервиса при входе в свой профиль. Пользуйтесь! Желаем удачи! Радио России, Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России, Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкеске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. Эльнур балалар бауы Ноғай районының көрімлі бауларының бірісі. 2022 жылда мұнда яңы басшы болып Инна Кумратова келген. Озған ел бұ балалар бауына етімісілі болды. Баудың құлықшылары, ем балалары бір кесек амалламаларда қатынасып, ең үшілер болдылар. Озған елдің тамамларын соқып қарасақ, біз малдымызға салынған бошты ару етімісілермен толтырдық.
әрбір тәрбиелаушыға, әрбір баладың ата-анасына икон разылығымды білдіргім келеді. Неге десең, олардың тіл бірліклерін, құлық сүйулеріне ес бермесең, бізім ісіміз ару болайақты. Күз айында ярмарка озғарып, бізім мобилизованы әскершілерімізге қолымыздан кейін сауға етіп, хат язып ебердік. Оның басқасы 2022 жылда бала баудың тәрбиелаушысы 2023 деген амалама озды. Онда бізде Карасова Алина Арсланбековна бірінші орынға тиесілі болды. Индексі амаламадың тамамы Қарашай Черкес Республикасында озаяқ. Черкес қаладың 9-шы гимназиядың 4-шы класстың оқушысы Фатима Гатаева арияқлы өнерлі бала болып өседі. Кішкеле қызалақ суретлеумен қызықсынады. Атларды сүйеді, мектепте тек егі белгілерге оқиды. Толық хабар алдыдағы беруде. Мустафа, Фатима, Салима Гатаевлардың татым мен берекетлі айелінде өседілер. Олар интернационалы айелден. Балалардың атасы Қарашай, анасы Ноғай. Ар ата-ана өз сабилерін ақылы, тербиялы, бір-біріне алал, етімісілі болып өскенлерін сағынады. Сол затқа етісу үшін ата-ана балады тербиялау сорауларына икон ес беріп білмейті істілер. Оңған елдің балалары бір-бірлеріне егіт дерлер. Оңмаған елдің балалары бір-біріне қотыр дер. Соға ұсап, бұл айелдің балалары бір-біріне айлақ юмарт, яныплы болып өседілер. Мустафа 10-шы класта оқиды, спорт панкарлейді, ақылды өстірет аған түрлі күплерді оқылайды. Язбала қарындаслары Фатима мен Салимаға икон қоры мемдірек. Фатима десеңіз айлақ, юмсақ, бар заттан қызықсына таған қызалақ болып өседі. Көп болмай бала атпан байланыслы спорт түрлісімен кәрлеп баслаған. Ат үстінде Фатима тербиялаушыдың ярдамыман мінседі, оның үстінде ол өзін егерлі тұтып біледі. Ничего, умник, все хорошо. Бедра следишь? Ручки подними. Как птиц. Белгілісінше, ат айуанымен айқасқан бала егерлі, өзін қайдай әлді де ұслап біледі, төгіректегін игі сезеді, қорқыныш сезімлерден босайды. Айуанларға алал болған бала сүйіп, тамамында адемлермен қатынап, айқасып, сыйлап, айел бахалықларын айырып үйренеді. Вообще, мне просто понравились эти животные. Они очень красивые, большие. Мен атларды көргелі бек яраттым. Олар айлақ, ярасық, күшлі айуанлар. Қашан сүйіп басладың атларды? Көргенлей сүйдіп, мен олардан қорқпаймын. Мне они очень понравились. Онадан басқа Фатима суретлеумен де кәрлейді. Бірінші суретінде ол сигон айуаны атты ясаған. Айтпаға бұл сурет балалар үшін шығатаған Маметеке журналдың редколлегиясында игілердің бірі деп айрылған. Я люблю рисовать лошадей, в основном и рисую их. Бұл суретте мен атты суретлегемін. Ол икон майданда, янында қотан. Бұл суретті мен Маметекеге ивердім. Здесь поле, солнце и конюшня. Это был конкурс на тот рисунок, который войдет в журнал «Моментакей». И я выиграла. Это моя сестра. Менім айелім икон. Авайларым, атайларым, анам, атам, қардашым, сыңлым бар. Фатима бары затты да ашықлап, керегісінше айтпағандай көріп, бізім хабарласуымызға егерлем сүйдімлі Салима қосылады. Я Гатаева Саима, это моя сестра Фатима, она тоже Гатаева. Мы обои Каншаубиевны. Менім атым Салима Гатаева, бұ менім аптем. Біз екеумізді Каншаубидің қызларымыз. Было рисовать каких-то странных чудиков. Бұ балалардың яшау соқпағы яңы басланады. Алдыда білім яратушылық дүниясы. Үстінліклер ем еңулер сізге. Рабет Кокова, Олег Малхожев, соңғы хабарлар.
Бүгін біздің пресс орталығымызда қонақта Қанғыла ауылының яшаушылары, кішкей спортсменлер Имран Ешеев, М. Сулейман Максутов. Олар аталары мен М. тренерлері Амир Ғамза Алиевпен бірге келгенлер. Бұл кішкей балалар гремплинг деп аталған спорт түрлесімен кәрлейділер М. қысқа заманның ішінде көплеген сынасыларда бірінші орынларды аладылар. Бізім корреспондент Фарида Сидахметова олармен хабарласты. Сосы кішкей балалар яшауға яңын креаторған греплинг спорт түрлісімен әуліккенлер. СКФ-да озатан түрлісін асыларда олар еңуші болып шығадылар. Әдетінші спорт ұсталары көп сөйлемейділер, ама олардың етімсілері ақында көплігін барғылары, медальдері, ем кубаклары айтадылар. Тербияланушылары ақында олардың тренерлері спорт ұстасы Амир Ғамза Алиев, ем аталары Руслан Ешеев, ем Асан Максутов хабарлайдылар. Последние соревнования были на этих выходных в Пятигорске. Там межрегиональный турнир был по грэпплингу и панкратиону. Вот у нас Максутов Сулейман занял первое место. Ну и помимо этого много кто с команды взяли первых мест. Предпоследние соревнования у нас были. Битва в Донбайе была у нас. Вот Ишеев Имран встал. Тоже первое место взял, битва в Донбайе. Ну и помимо этих соревнований у нас каждый месяц бывают открытые турниры в Пятигорске по грэпплингу, в Кисловодске. И мы выезжаем по краю, постоянно выезжаем, в республике бывает выезжаем. Ну и есть ребята, кто у нас из зала выступают на чемпионат России, на чемпионат мира бывает выступают ребята. Есть в зале у нас кандидаты мастера спорта. Есть в зале у нас чемпионы России. Вот в прошлом году у нас чемпион России по рукопашке стал тоже с нашего зала ученик мой. Соңғы сынаслар бізде регионлар ара Пятигорсты озған. Онда Сулейман бірінші орынды алды. Оның алдын Донбайда күрестіп аталған сынаслар, икон сынаслар болды. Онда қатыласылар саулай бізім балалар. Имран еңуші болып шықты. Чиркесті сынаслар ие боладылар. Оларды бізде қатынасамыз, мұнда спортсменлермен юық айқасамыз. Бізде СКФО-да болатан бәр сынасыларда греплинг бойынша, панкратион бойынша. Сулейман маға 3 ел үйреді. Бек игі сенімлер бар оға. Имран 1 ел үйірсе де, бек күшілі бала. Бір сынасы да қалдырмаймыз. Уыт айының 20-сында бізде ағалы інілі Бадаевлердің естелігіне бағысланған турнир болайық. Онда Саулай Керу Кавказдан спортсменлер иілі яқылар. Сонда бізде әзірленеміз. В честь них будет проводиться турнир памяти них. Ну, на этот турнир приедут, ну, как бы со всех республик, со всего Кавказа, можно сказать, на этот турнир приезжают спортсмены. Вот сейчас будем готовиться на этот турнир. Сіз өзіңіз балалықта қайдай да бір спортпен қарлесіз бе? Ем балаларыңызды сосындай қиын спорт түрлесіне берме, қорқпадыңыз ба? Біз яшайдан ауылда со заманда йогады. Йогады возможности, йогады тренерлер. Йогады спортзаллар, нелер йогады. Злай возьмыз балалай турник бұруся, йоры бойнап заниматься тренедік, футболмы заниматься тренедік. Вот, а кішке алдан мен отын қаласына көшкен заманда уже икон қалада бар көп возможностылар оларға заниматься тпе, бар ару тренерлер, бізім тренерді, машала. Вот, и сонан соң уже жүреміз, тренировка жүргіземіз. Өзінің де жаланесі бар жүрмеге, заниматься етпеге, өзіне де ярайды. Ше өзімді біраз заниматься еткен, деп, спорт адемді қатылық береді, дисциплина етеді адемге. Балаға кішкелей өссе де, өзіне де ару болады, еңгіл болады, яшауда. Спорт көп зат береді тоже. Өссе де өзіне де өзі өзің үшін тұрмаға да там сөйле заманда да қиын заманнар как баладежға да балаларға да сөйле көп яман заттар көп біз заманда ондай нелер болмаған сөйле просто тоже орамда жүріп жүрмегендей со спортпен алысып тұрса ару болады.
қалай өресіз, сосы сіздің балалардан икон спортсменлер болар ма? Яды олардың тек саулықларын сақлау үшін бергесіз бе спортқа? Олай икон нелеріміз жоқ. Айтуларымыз қайт болса, яшауда қалай. Главное, өзінің несі болсын, желаниесі болсын, жүрмеге ерінмей этик затларын етіп бар. Тренерімізді Аллаға шүкір бек аруа дем. Біз өзіміздің балаларымыз өзімізге сенген олына сеніп тұрамыз. Сол затқа разымыз, что бізде сөйтіп бар ба, сондай затлар бар. Сау болсын. Көп мақтау айтпаймыз, но бек ару адем. И өзлеріне де балаларға да бек не болады. Жиланиялары да болады, дүрмеге. Әлгі заман қиын заман. Әлгі заман ман былайда адамге қатылық береді тренировка. Былайда өз-өзін шынтырмаға заман келді. Былайда заман алан әмірімен қалай ел болар, солай жүргіздер. Ел сөздерді айтамыз, айтамыз сабырлық. Сабырлық болсын дейміз, любой барған ерге. Астана қай көп халқын арасында көп көрінмей, білінген ерді білініп, білінмен ерді біліндірмей Астана қай үрді байтамыз. Барамыз, боламыз, соревнованияларды. Қайғырып отырамыз өші тоже. Сулейман сөлі 8 ясында, ол греплинге 5 ясында келген. Имран болса, бұл спортқа келгенде тек бір ел болады. Түрлі сынасыларда балалар өз егерліктерін көрсетеділер. Имран, мұныса сосы греплингтен спорт незатпан ярайды. Ем, сен алдыда өзіңді икон спортсмен боларымын деп ойлайсың ма? Ойлайым. Күресуімін ярайды. Физика бар. Көп физика берет бізге. Спорт күшлі өші. Шабамыз, көресеміз, шоршейміз, гимнастикаларын, азатларын тетеміз. Мені сынасқа бірмен бір шыққанда, қорқу бар ма ерінде? Қорқасын ма бір заттан? Қорқпайым. Баға күрес ярайды. Фарида Сидахметова, Олег Малхожев, соңғы хабарлар. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру мен сізбен аманласамын, яқшылықпан қалыңыз. Қаңтар айының 30-ында күн бұлытлы, Черкес қаласында кеше ауа 0 градус, күндіз үшеуге дейін жылы. Ноғай районында күн аралас бұлытлы, арасында ямғыр, кеше ауа 1 градус, күндіз бесеуге дейін көтерілмек.